Елорданың 100-ден астам жас ғалымы бүгін үйлі болды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті тәуелсіздіктің 25 жылдығына қарсаңында өз докторанттары мен магистранттарына осындай сый жасады. Сол жағалауда орналасқан 5 қабатты 3 үйде тұрмысқа қажеттінің бәрі бар. Ал оқу ордасының басшылығы болса, бұл үлкен жоспардың алғашқы қадамы ғана дейді. Алдағы уақытта тағы да осындай бірнеше баспана бой көтеріп, көп жыл еңбек еткен оқытушыларға берілмек. Әрине, жақсы сапалы кәсіптік білім беру үшін біріншіден оқытушыларға жағдай жасауымыз керек. Қазақта ол мақал бар. Үйі бардың күйі бар дейді. Соған байланысты қазір мына бүгінгі шарамыз, бүгінгі мына үйіміз, бұл елбасының жеке тапсырмасымен салынған үйлер. Бұл үйлерді біз жас ғалымдарға, сол мына шетелден оқып келген мамандарға болашақ бағдарламасы бойынша солардың түлектеріне беріп жатырмыз, содан кейін магистранттарымызға.